Қалгез еткізген ұстаздар коллективінің жетекшісіне Айман Мүсілекова ханым. Ал енді осы мектептің қиын қыстау кезде, анау жекешелендіру кездерінде жабылып қалуынан сақтап қалған үлкен азаматымыз, осы қазақ тілінің болашағына сенетін арамызда азаматымыз бар. Ол кісі Талғат Жауытұлы Ақуов мырза. Осы кісінің арқасында осы мектептің осындай деңгейге жетуі, осындай сақталып қалуы, болмаса кезінде жекешеленген кезде бұл мектеп жабылып қалар жазаған болатын. Енді оның бәрін өздері кейін таныстыра жатар. Ал енді қымбатты қадірлі ханымдардың мырзалары, бүгінгі біздің кездесуімізге әдейілеп осы 1986 көтерілісінен кейін 91 жылы біздің еліміз тәуелсіздік алып, сол тәуелсіздік алған кездегі біздің елдігіміздің нышандарын, рәміздерін жасаған қадірлі қонақтарымыз арамызда отыр. Сол кісілерді қадірлеп осы бір жағы таныстырып, екінші осы қадірлі қонақ ретінде столдың басына шақырсам деймін. Мемлекеттік тудың авторы Сәкен Ниязбеков ағамыз. Жандарбек Мәлібеков, елтаңбаның авторы. Мына әмұранымыздың авторларына өкілдері Нәсіп Нәжімеденова, Жәмила Қалдаяқова. Енді ол кісілер мүмкін кешігіп жатырмы кеп қалар, бірақта авторын атап кеткеніміз абзал. Салық Зиманов, ол кісі енді хабарласып бір неге шақырған екен, сонда кетіпті, келемайын деді. Қайболла Қабзалилов, ұлттық деңгейіміздің авторы. Енді осы жерде 1986 көтерілісінің солдан кейін осы көтеріліс жайлы керемет кино түсірген Аллажар қолдау қорының құрылтайшыларының бірі Қалдыбай Әбенов. Ол мырза сағат 4 күн кезінде келем деп бағына хабарласты, енді кеп қалар. Қалдыбай Әбенов, Аллажар кинофильмінің режиссері. Жақсылар Бабалықұлы, үлкен сіздің ағамыз міне. Сонан кейін енді Әбілсейіт Айханов ағамызды осы төрге шақыртсақ. Келді. Отыра беріңіз. Балалар көрсетпейді. Балалар көрсетпейді. Сіз енді біздің өзіміздің қазақ елінің палуаны, енді сондай үлкен азамат болғаннан кейін аға қадірлі. Енді осы бүкіл өмірін ұрпақ тәрбиесіне сарп етіп жүрген арамыздағы педагогика ғылымының докторы, медицина ғылымдарының кандидаты Саипхан Ғаббасов ағамызды шақырайық. Үлкен қатысы бұлтысы барды пайымдама жасайды, сонда орындарыңызды алыңыз. Ал енді баяндама болады. Баяндаманы жасайтын жазушы дәрігер, педагогика ғылымдарының докторы, медицина ғылымының кандидаты, Махамбет сыйлығының лауреаты Саипхан Ғаббасов ағамыз болады. Содан кейін бір сағаттың төңірегінде тақырып бойынша еркін пікір алмасу. Содан кейін мына Аллажар қолдау қорының жанында қазір 35-тен артық халық үнді мәдени орталықтары бар. Дәрігерлердің
соны бүгін мына ұстаздардың халығыны сала-сала бойынша бүгін осы жиынымызда екі халығыны мәдени ағарту орталығының тұсаукесері болғалы отыр. Сол тұсаукесерін өткіземіз. Сонан кейін гимназия өнерпаздарының керуен сазы ансамблінің концерті болады. Концерттен кейін осы жиналған қауым қонақтармен бірлесіп суретке түсіп, естелік ретінде осы қалса екен деген ниетіміз бар. Ал енді баяндама Советхан аға өзіңізде баяндамаңызды тыңдайық. Замандастар, мен сіздерді мына үш жылдың аңсауымен тентіреп, мың өліп, мың жүр, тіріліп жүрген қазақ өзінің тәуелсіздігін алды деп отырмыз. Бұл тәуелсіздік өзі бар ма жоқ па әлі белгісіз. Сондықтан осының ішінде тегінен тегін келетін ештеме жоқ. Міне бүгін сіздермен мына 90 оқиғасы жайлы сырласпақпыз. Мен мынау ойымды шашыратып жібермес үшін сіздерге байыптап мына жазып әкелген не айтайын деген түйіндеп оқып берейін. Осыған рұқсат етесіздер ғой. Ең бірінші мәселе 90-ның түп тамыры не деген ге қатты толғандым. Осы толғанысымды сіздермен сырласайын деп отырмын. Бөлісейін деп отырмын. 1986 жылы Алматыда болған қанды 90-ның тамыры тым тереңде жатыр. Бұл тәрізді қалыпты қан жылатып, қапыда қалдырған нәубеттерді сараптап, әділет пен ақылға жүгінген шындықтан табылған түйіндерді тарих беттеріне айпарадай анық та айшықты етіп жазу болашақ ұрпақ алдындағы парызымыз болса керек. Олай болса, мұндай оқиғалардың ең негізгі себебі неде? Ащы болса да анығын айтсақ, ол халқымыздың ішкі бірлігіндегі ақаулардан деп едік. Бұл кезеңнің дәлелі ретінде сонау тарих тұңғиығына үңілсек, 1718 жылы әзтәукенің өлімінен кейін ақ бас-басына билық құрмақ бол 300-ге бөлініп берекесі кеткен еліміз 3 ғасырға созылған бодандықты бастарынан өткізіп, енді ғана егемендігін алған ел болып отырмыз. Бірақ егемендігімізді алғанмен әлі де экономикалық дербестігіміз қолға тиек қоймаған, еш уақытта да естен шығармаған. Ендігі жердегі халқымыздың ішкі бірлігі мен берекесі бұдан бұрынғы қай кездегіден болса да мықты болуы керек. Қазақ халқы бұрынғы жіберген қаталықтеріне моноұлттығына қарамай қасірет шексе, ендігі берекесіздігінен көп ұлттылықтың зардаптарын қоса тартатындығын қас қағым сәтте ойымыздан шығармауымыз қажет. 1800 даланда тек қана қазақ болған, еш ұлт болмаған. Моноұлттық деп тұрған себебіміз сол. Сол кездің өзінде жіберілген қателікті біз қазір кей кезде айтамыз, қанымызды мақтаймыз, биімізді мақтаймыз, оларда қаталық болғанын айтпаймыз. 18-ші ғасырға дейін мына қазақ даласында бір қазақтың халқына арнап медресе, 14-ші, 15-ші ғасырда Азия мен Еуропада университет, академиялар ашылды. А қазақ даласында бір медресе болды. Міне, мақтап жүрген қаның түрі, мақтап жүрген биің түрі. Бұның барлығын мына ұрпағымызға біз айтуымыз керек. Сол кезде жіберілген қаталықтан міне қасірет шегіп 300 жыл бодандықта отырдық. Бейшара болдық. Ал қазір міне ол кезде біз жаңғыз қазақ халқы болып тұрғанда осылай болды. Ал қазір міне Құдайдың құтты күні президентінен бастап басқаның барлығы 130 ұлт дейді. Үлкен қаталық. Қазақстанда бір ақ ұлт бар, ол қазақ халқы деді. Басқаның барлығы келушілер, келімсектер, бұлар диаспоралар. Ертең сенің басыңа күн туса,
бұның барлығы өз отанына барып рақаттанып өз қалпымен жүреді. Орысы орыс, корейсі корейс, барлығы тентіреп қасіретін шегетін табы осы даланың үстінде қазақ. Міне сондықтан бұл 90-ның мәнісін ары қарай талдасақ, екінші себеп ішкі берекесінен айырылып бордай тозған елді міндетті түрде құшартып басқа жұрт бодандығын алып жылымдай жұтып бірте-бірте кеміктей үңгіп отарлау саясатының оғыр әрекеттерін іске асыра бастайды. Міне қызықты қараңыз, қазірдің өзінде міне біз жерден айырылдық, қазақтың жері деп айта алмайтын күйге келдік. Жер сатылды, тіл саудаға түсті, дін жарым жартылан, тіл болмысымыз осындай ауысты. Осының бәрін қалай естеуіміз керек, осының бәрін қатты ойлануымыз керек. Жаңғыз ұлтты болып тұрған кездің өзінде анандай көп қаталықтар жібердік, енді дұрыс басқара алмаған қан сұлтандардың әсерімен. А мына көп ұлттымыз деп қақсап жүргендегі күйіміз ертең не болады? Кешегі шешен сабап жатқан, кешегі ана күрт 4 жастағы балаға озбырлық жасап жатқан, бұның барлығы ойын ба? Міне 90-ның мәні қайда. Қапы қалған қалып өз басының еркіндігін аңсап, үнемі торға түскен торғайдай бұлқынумен ауыр қақтығыстарға барудан жасқанбайды. Міне қазірдің өзінде біздің даламызда үлкен апаттар тосып тұр. Әне шешенмен қақтығысты, әне күртпен қақтығысты. Қақтығыс әлі көп болды. Мәселен 1789 жыл. Сіздер тарихтан білсеңіздер, балапандар, мына қай класстың балалары мына отырғандар? 8-9. Білерім мүмкін. Бұл 1789 жылы француз революциясы болып жатты Еуропада. 1789 жылы алғашқы ұлт азаттық қозғалысын көтеріп сырымдатып бабаларын. Міне 17 жыл шайқасты. Бірақ іштеме жоқ қалды. Мына қараңыз, сырымдатып басқарған ұлт азаттық қозғалысы 17 жылға созылса, атақты 1846 жылғы Кенесары Наурызбай көтерілісі үздік создық созылып 17 жылдың көлемін қамтиды. Кешегі 1916 жылғы халқымыздың еркіндігін аңсаған көтерілісінде шындығын ұрпағымызға көтерілісінің де шындығын ұрпағымызға әлі ашып бере алғанымыз жоқ. Немесе 20-30 жылдардың аралығында әр жерлерде болған ереуілдің санының өзі 300-ден асады. 10 жылдың ішінде 300 ереуіл, бұның барлығы әлі айтылмайды. Тіпті кешегі 1959 жылғы Теміртау қырғыны, я болмаса 1979 жылғы Ақмола облысына немістерге автономия ашып бермек болған шешімге қарсы шыққан халқымыздың жігерлі де батыл әрекеттерінің арқасында ата бабамыздан қалған жеріміздің тұтастығын сақтап қалған едік қой. Бұл кешегі біз студент болып жүрген кезде, студент емес, интеллигент болып жұмыс істеп жүрген кезде болған нәрсе. Қара, бұны көрген адамдар Ақмоланы автономия қыламын дегенде маған барлығы танысты. Ана еркіншілік, ана баранқұл, ана құрғалжыдан атқа мініп ап, жалбағай тымақтарын жамылып ап, сойылдары қолында қазақтар шығып барып осылай тоқтатқан. Мына автономия. Бұл тарихи шындық. Қарсы шыққан халқымыздың жігері де батыл әрекеттерінің арқасында ата бабамыздан қалған жеріміздің тұтастығын сақтап қалған едік қой. Ендеше Алматыда болған 1986 жылғы 90 оқиғасында сол ұлт азаттық көтерілістерімен сабақтасып жатқандығымен қоса еркіндігін аңсаған жұртымыздың рухы өшпегендігін бүкіл әлемге паш ете білді. Мінекей осы оқиғалардың барлығының мақсаты бір ғана еркіндік үшін болғанымен әрқайсысының өздеріне лайықты әртүрлі себептері болды. 90 оқиғасын біз ұлт азаттық көтерілісі деп санаймыз, айналайын. Бұл жатқан жерлері торқа болсын,
желтоқсан оқиғасына қатысып, сіздер көрсеңіздер ана Алла жар деген кино. Бүгінгі дейін колескіде отыр желтоқсандықтар. Бүгінгі дейін жарымжан болып отыр. Онда ешкімнің шаруасы жоқ. Ал ол жастар бізге не берді дейсіздер? Біздің бүкіл бас жарылса бөрік ішінде дейді қазақ айтады. Бүкіл халқымыздың рухын сақтап қалды. Егер желтоқсан оқиғасы болмаған жағдайда біз рухымыздан айырылған мына тоңды қара жерді бетімізбен басып жүреді. Желтоқсан 86-ның себебі. Себеп. Ешқашан да себепсіз салдар болу мүмкін емес. Ендеше желтоқсан 86-ның да өз себебі бар. Сол себепті ашыңқырап айтпасақ, бұл оқиғаның мәнін де толық мағынасында ұғына алмаймыз.